Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Мен Қарағанды облысы Сәтбаев қаласының номер 1 мектеп гимназиясының бастауыш сынып мұғалімі Дүйсебекова Дариға Рахымжановна. Қазір дүниетану сабағы. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз адам өміріне ауа райының әсері. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты біз мұнда адам өміріне ауа райының қалай әсер ететінін білеміз. Сабағымыздың басында көңіл күйімізді көтеріп аламыз. Ол үшін мына өлеңді оқимыз. Күн шуағын жинаймын, достарыма сыйлаймын. Күн жылуын аямасын, шуағымен аяласын. Тамаша оқушылар. Енді сабағымызды бастаймыз. Балалар, неліктен Әсел әртүрлі киінген деп ойлайсыздар? Дұрыс айтасыздар. Суретте ол әр жыл мезгіліне сай киінген. Әсел жазда қалай киінді? Иә, ол жазда жеңіл киінді. Ал қыста қалай киінді? Дұрыс айтасыздар. Қыста қалың, әрі жылы киінді. Ол неге әр жыл мезгілінде әртүрлі киінген? Өте жақсы. Әр жыл мезгілінің өзіне тән ауа райы болады. Әсел неге жазда киген киімін қыста кие алмайды? Дұрыс айтасыздар. Себебі жазда киетін киімі жеңіл, әрі жұқа болады. Ал қыста киетін киім қалың, әрі жылы болады. Өте жақсы. Балалар, бұрындары қазақ халқы көбіне мал шаруашылығымен айналысқан. Сол себепті олар жыл мезгілдеріндегі ауа райының өзгеруіне байланысты көшіп отырған. Өте ерте заманда адамдардың өмірі ауа райына тәуелді болды. Ол заманда Қазақстан жерінде құрғақ ауа райы қалыптасыпты. Жаңбыр өте сирек жауған. Өсімдіктер қатты ыстықтан қурап, егіншілікпен айналысуға мүмкіндік болмаған. Ал қазіргі кезде ауа райы алдын ала болжанады. Өйткені жетілген жаңа техникалар пайда болды. Егер сен тұратын аймақта ауа райы нашарлайтын болса, онда сол аймақтың тұрғындарына алдын ала ескертіліп, SMS хабарлама жіберіледі. Ендеше ауа райының адам өміріне қалай әсер ететінін мына тапсырмаларды орындау арқылы көреміз. Бірінші тапсырма. Ауа райына қатысты артық сөздерді анықтаңыздар. Артық сөздердің астын сызыңыздар. Үлкен, күшті, жылы, суық, мықты, ұзын, жаңбырлы, құрғақ, жіңішке, ылғалды, желді, ыстық. Енді дұрыс жауабын тексеріп алайық. Үлкен,
күшті, мықты, ұзын, жіңішке. Керемет, өте жақсы орындадыңыздар деп ойлаймын. Келесі тапсырмаға көшейік. Екінші тапсырма. Суретке мұқият қараңыздар. Шаруашылыққа кері әсер ететін ауа райы бейнеленген суреттерге қосу белгісін қойыңыздар. Сіздердің жауаптарыңыз дұрыс жауаппен сәйкес келген болар. Жарайсыздар. Ал мына тапсырманы орындап көріңіздерші. Үшінші тапсырма. Ауа райының әсерінен табиғи апатқа әкелетін табиғи құбылыстарды қоршап сызыңыздар. Су тасқыны, жаңбыр, көктайғақ, құрғақшылық, жел, қар. Тексереміз. Бұл тапсырманың дұрыс жауабы су тасқыны, жаңбыр, көктайғақ, жел. Сіздердің жауаптарыңыз осы нұсқамен сәйкес келген болса, тамаша. Ендеше келесі тапсырмаға зер салайық. Төртінші тапсырма. Берілген сөздерден адам өміріне ауа райының оң және кері әсері жайында жазып, кестені толтырамыз. Ол үшін төмендегі сөздерді қолданамыз. Ашық күн, тұман, бұршақ, көктайғақ, жаңбыр, дауыл. Оң әсері, кері әсері. Бұл тапсырманы мынандай дескрипторлар арқылы орындаймыз. Ауа райының адам өміріне тигізетін оң және кері әсерлерін салыстырасыздар. Ауа райының адам өміріне тигізетін оң әсері туралы жазасыздар. Дұрыс жауабы ауа райының адам өміріне оң әсері ашық күн, жаңбыр. Ауа райының адам өміріне кері әсері тұман, бұршақ, көктайғақ, жаңбыр, дауыл. Бүгінгі сабағымызды қорытындылау үшін ауа райы рефлексиясындағы күн, бұлт, жаңбырдағы сөйлемдерді жалғастырып көрейікші. Күн. Маған бүгінгі сабақ қызықты болды. Бұлт. Мен қиналған тапсырмалар болды. Жаңбыр. Мен барлық тапсырманы орындадым. Өте жақсы, жарайсыздар оқушылар. Балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Үй тапсырмасына жұмыс дәптеріміздегі 62-ші бетіндегі 2-ші және 3-ші тапсырмаларды жазып келесіздер. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.